Біз институционалдық реформаны жүзеге асыру үшін 100-ден астам заңдарға өзгертулер енгізу керек. Жаңғырту жөндегі ұлттық комиссия қызметінің алдын-ала қорытындыларына арналған кеңесте Нұрсұлтан Назарбаев осылай деді. Елбасы тиісті заң жобаларын парламенттің күзгі сессиясы басталғанға дейін енгізу үшін жан-жақты пысықтаудың маңыздылығын атап өтті. Жиында 5 реформаны жүзеге асырудың негізгі бағыттары қаралды. Жұмыс топтарының мүшелері ұлттық комиссияның қазір қызмет туралы баяндады. Шетелдік эксперт. Менің тапсырмам бойынша бейін. Мен атаған жаңа 5 институционалдық реформаның дайындау барысын алдын ала тыңдайтын боламыз. Әлі алдымызда істейтін шаруалар көп. Менің тапсырмам бойынша бейіл жазда жұмыс істеп, күзгі парламенттің отырысына дейін заң жобаларын дайындап беруіміз керек. Жұмыс өте көп. Маған берген мағлұмат бойынша 100-ден артық заңдарға өзгеріс жасауымыз керек. Көп мамандар жұмыс істейді, шетелдік эксперттер бар оның ішінде.